әлеуметтік желілерді сараптап, контенттерге сараптама жүргізу нәтижесінде көптеген заң бұзушылықтар, соның ішінде дінге қатысты алауыздық тудыратын материалдар көбірек шығуда. Олардың негізгі басты фишкаларының бірі қазіргі кезде трендте маргиналды жастар бірінші кезекте көш бастап тұр. Діннің сыртқы формаларын тренд ретінде көрсетуі бұл жат ағымдардың негізгі бір осы 2025 жылдың айла тәсілдері деп алып қараймыз. Мәселен, мемлекеттік туымызға арабша сөздер жазу. Жалпы соны паранжа киіп, жастардың арасында тиктокта, әсіресе инстаграм желілерінде хэштегтерді қолдану арқылы әлеуметтік желіде өзінің оң солын танымайтын жастар арасында тенденцияларды көруімізге болады. Дін мамандары тикток стрим батылдарға кіріп, сұрақтарға жауап беріп, өздерінше бір шама алға жылжулары бар деп айтуымызға болады. Елімізде резонанс тудыратын ұлтараздық, дінараздық мәселелерді қоздыратын контенттерді біз арнайы бұғаттауға, ұсынуға жіберіп отырамыз. Одан қалды біз өзіміздің өңірлік аккаунттарға хабарламалар жіберіп, немесе олармен тікелей байланысу арқылы түсіндірме жұмыстарын жасаймыз. Ал ондай түсіндірулерге, жалпы ескертулерге қарамайтын азаматтарға, жасөспірімдерге жалпылама құқықтық хаттамалар толтырып жатқан жағдайлар орын алуда. Жалпы әлеуметтік желіде тек дін саласында ғана емес, ақпараттарды ресми дерек көздерге жүгінгеніміз абзал болады. Бізге медиа сауаттылық бірінші кезекте орын алады. Соның ішінде осы дінге қатысты ақпараттарды алатын кезде өте қатты мұқият саралап, оның оң болмаса теріс тұстарына біз назар аударғанымыз дұрыс.